Бірінші сынып оқушысы Көлбаева Мөлдір. Абай Құнанбаев, «Ғылым таппай мақтанба». Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаптанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз. Жамандық көрсе, нәпсіні суытып, көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсе, ғибрат біліп, оны ойға жисаңыз. Ғылым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ, бір ғылымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз? Дүниеде өзі, мал өзі, ғылымға көңіл берсеңіз.